телеэкран алдына енді жайғасып жатқан біздің көрермендерімізге қайырлы кеш деймін. Сіздермен бірге әкім сағаты эфирде Салтанат Оңғар, және де бүгін бізде студияда қонақта Дауылбаев Айтбай Асылхатұлы, Ақтөбе Су Энерджи акционерлік қоғамының бас директорының жылу жөніндегі орынбасары. Айтбай Асылхатұлы, қош келдіңіз. Міне, бізде жылуды беру маусымы басталып та кетті. Қаламыздың тұрғындарын 100% қамтамасыз ете алдық па бүгінгі күні? Енді жылу маусымы әкімнің өкімі бойынша 1-ші қазаннан бастап басталды. 1-ші қазаннан бастап басталғанда алғашқы кезде біздің мектепке дейінгі балабақшалар, медицина мекемелері және сондай мекемелер бастады. Және сосын қысқы маусымға дайындық актілерін алған объектілерден бастадық. Қазіргі кезде енді тұрғын үйлерге жылуға беріліп жатыр. Енді былай айтқанда, біздің Ақтөбеде ыссы сумен бүкіл үйлер қамтамасыз етулі. Сондықтан жертөлелерге ыссы су қысы жазы барып тұрады. Қазіргі кезде де ыссы су әр үйдің жертөлесіне келіп тұр. Енді ар жағында біздің пиктер, кондоминиумдер өздері іш жағынан қоса береді де, біздің жұмысшыларымыз айтқанда тексеріп, солармен жылуға қосылған жөнінде актілер толтырылады. Қазіргі кезде енді Ақтөбеге жылу бәріне беріп жатырмыз. Дегенмен де үлгере алмай жатқан соң, және де иесіз үйлер дейміз ғой, пикке қосылмаған кондоминиумы жоқ үйлерде ондай шамалы жағдайлар бар, қосылмай қалған жатқандар. Оларға біз өзіміз барып көмектер беріп жіберіп жатырмыз. Сондай шаруалар қазір істеліп жатыр. Құрметті көрермендер, біз тікелей эфирдеміз. Өзіңіздің осы жылу бойынша қояр сұрақтарыңыз болса, 222-333 байланыс телефоны арқылы сұрақтарыңызды жолдауға болады. Ал мен өз тарапынан Айтбай Асылхатұлы, мына өткен аптада әлеуметтік желіні біраз бір жаңа 312-ші атқыштар көшесінің, бригадасы көшесінің, сонымен қатар тағы да 1-2 көше тұрғындары әлеуметтік желіге осындай біздің үйлер мұздай, жылу қосылған жоқ деген сынды посттар шығарған болатын. Бұл неге қосылмай қалды? Әлі жөндеу жұмыстар жүріп жатыр ма? Қалай болды? 312 атқыштар дивизиясында тұрғын үйлер жоқ, былай айтқанда. Ондағы магистральды құбырлар жүріп жатыр, бірақ магистраль бізде Ақтөбеде 3 магистраль бар. Соның біз біреуіне жөндеу жүргіздік те, 2 магистраль ол жұмыс істеп тұр. Бүгінгі таңда магистральдар олар да қосылды, ол 312-дегі. Енді қазіргі бір жұмысымыз әлде де бар, 312-ден Тургеневке қарай өтетін. Дегенмен ол да орында қасында қосымша құбырлар бар, сол арқылы біз қазір микрорайондарға жылуды беріп тұрмыз. Бүгінгі таңда жылусыз қалатын үй жоқ. Біздің қосымша құбырлар арқылы жылу ыссы су беріліп тұр. Демек, мекеме тарапынан бүкіл жылу берілді, ыссы су барып тұр, ал қалғандары кондоминиумдерге байланысты. Жаңағыда айтқанымдай, жертөлелеріне бәріне барып тұр, ар жағын енді кондоминиум пиктер өздері әрғада жеткізу керек. Егер де енді бір жағдайлармен бере алмай, өткізе алмай жатқан жағдайлар болса, бізге хабарласа, біз адамдарымыз өзіміздің мамандарды жіберіп, тексертіп көмегін береміз. Тағы да бір мынадай WhatsApp желісіне бізге сұрақ келген болатын. Батыс ауданындағы осы 2 жыл бұрын берілген тұрғын үй 8Б деген секілді. 8Г. Осылар міне қазір бізде түсініспестік болып жатыр. Қаншама уақыт бойы Ақбұлаққа төлеп келдік. Тақа-тақ келгенде олар сіздер біздің балансымызда жоқсыздар деп айтты дейді. Осы жөнінде айта кетсеңіз, жылулары, ыссулар қашан беріледі? 8Г, ол жерде 3 үй бар, 2 қазандығы бар, бірақ ол қазандықтар бізге берілген жоқ. А онда неге төлеп келген ақшаны? Квитанция келіп тұрды дейді. Бізге ақша төленген жоқ, бізге ақша төленген жоқ. Олар деген УК дейді ғой, деген УК 9, солардың қарамағында болды, одан кейін өздерінің кондоминиумы болды ма. Биыл жазда көтерілді,
шаруалары өздерін қазандықтары істен шыға бастады. Сол кезде әкімге шығып, соны жөндеу жөнінде көмек сұраған болатын деген. Біз енді әкімшіліктің несімен біз әкімшілік сонымен айналысып, біздер соларға қандай шаралар қолдану керек жөнінде, қандай жұмыстар істеу жөнінде комиссияда болғанбыз. Енді оны қазір әкімшілік шешіп жатыр, оның деген қазандықтарын жөндеу, содан кейін кім басқарады, оны әкімшілік шешеді. Бізге ол бір тапсырылған жоқ, сондықтан ол біздің құзырымызда жоқ ол қазандықтар. Сонда ол қашан тапсырылады? Қырғын қаншама халық отыр ол жерде? Ол жерде қазандықтары жұмыс істеп тұр. Қазіргі кезде қазандықтары жұмыс істеп тұр олардың. Енді қалған әкімшілік біледі. Себебі біздің құзырымызда болмағандықтан мен олардың деген іші сыртын қандай жағдай екенін айта алмаймын, білмеймін. Түсінікті, рахмет. Келесі сұрағым. Биылдан бастап тарифтер қымбаттады. Сіздерде қымбаттады ма, қалай болды, қанша пайызға осы жөнде? Бізде тариф 2015 жылы алынған болатын. Содан кейін тек жылда инфляцияға байланысты 5-6 пайызға көтеріліп тұрған болатын. Енді мына пандемияға байланысты осы ақпан айында енді үкіметтің қаулысы бойынша бізде тариф 20% төмендеді. Одан кейін әзірге ол көтерілген жоқ. Бірнеше айға төмендеді де, одан соң сол әзір көтерілген жоқ. Сол кейінде. Сол кейінде әлі тұр. Барлық халыққа. Иә. Енді ары қарата не болатынын әзір айта алмаймын. Бізге шалынған қоңырау бар екен. Алло, сәлеметсіз бе? Алло. Сізді тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба? Кеткен секілді. Егер де сіздер құрметті көрермендер өздеріңізге сұрақ. Ашыш дауысын. Алло. Саламатсыз. Сәлеметсіз бе? Мен сұрақ қояйын дедім ғой. Қоя қойыңыз. Тыңдап тұрмыз. Бізде ана Сити микрорайоны бірінші микрорайонда тұратын едік қой. Қандай микрорайон? Сити, бірінші микрорайон. Сити микрорайоны. Отопление бізде жоқ, берілмейді, ысысу да жоқ жаздан бері. Жаңадан тапсырылған үй еді ғой. Үйдің нөмірі қандай екен? Адресіңізді айтса кетсеңіз, мекенжайыңызды. 59-шы үй, бірінші микрорайон. 59-шы үй, түсінікті. Өткенде келіп кетті осы кісі. Түсінікті. Біздер осы 171 мекен, сол осы үйдің маңында деген Астана ауданының әкімшілігін жиналыс өткізген болатынбыз. Ол жерде жаңағы тұрғындардың сұрақтары болды, жылу жөнінде болды, үй жөнінде болды. Енді жылу жөнінде болғанда сол жерде де біз айтқан болатынбыз, мына Ақтөбе Сити дейміз, соның қасында біздің қазандық бар, және де жаңадан салынып жатқан қазандық бар. Енді бұрыннан салынған қазандық былтырға дейінгі салынған үйлерді ыссысумен, жылумен қамтамасыз етіп келдік. Енді биылдан қосылатын 24-26 мекен үй бар. Олар қосылса, біздің жаңағы істеп тұрған қазандығымыз көтермейді, тартылмайды. Енді мына салынып жатқан қазандық алдында деген айтылған болатын, осы қазан айының 20-сына дейін олар бітіріп, содан кейін іске қосылады. Сол кезде мына жаңадан қосылып жатқан үйлерге жылу сол қазандықтан береміз деген уәде берілген болатын оларға. Енді сол уәде? Сол уәдені енді соған келатырмыз. Ал әзірге уақытша жаңа айтып жатсыз ғой, 312 атқыштар бригадасында да қосымша қосалқы бір жол беріліп жатыр, жолдар табылды. Бұл бізде қалада орталық жылу станциясы бар. ТЭЦ дейміз. Сол арқылы беріледі. Бұның біздің объемымыз үлкен, 10,000 тонна. Бүкіл қалаға да ол жетеді. Ал Сити ол бөлек. Ақтөбеден 6 км жерде болды деген. Оның өзінің қазандығы бар. Алдында салынған қазандық сол 2-ші, 3-ші, 4-ші, 1-ші микрорайонның жартысынан көбін қамтамасыз етіп отыр. Бұл қазандық сонда қашаннан бастап салына бастады? Маусым мерзіміне үлгермейді. Енді қазандық үлкен қазандық, сондықтан деген шамал кешігіп қалып жатыр да өзінің графигінен. Енді сол 20-сына дейін берген уәдесі бар, сол уәдесіне мердігерлік мекемелер бітіріп тапсыруға тиісті.
қазір тексеріп тұрасыздар ма? 20-сына дейін бітіре ма? Ал бітірмеген жағдайда не болады? Бітіреді. Бітіруге тиісті, себебі ол қазандық біздің облыс әкімінің қарауында тұр. Ол кісі де осы өткен жетте де бар. Осы біз өзіміз жұма күні бәрі сол жақта болды, ол кісі барып тағы да бір тексеріп кетті. Ол жерде де тағы да мердігер мекемелер уәдемізде тұрамыз деп уәдесін беріп қалды. Енді әрине обал Нұрсетидің халқына 59-шы үйдің сонымен қатар батыстағы 8-ші Г тұрғындарына дегенмен адамдар алды, ақшасын төледі, несиесін төлеп жатырмыз деп жылап тұрғандар бар. Бұның барлығы уақытылы реттелсе әрине. Уақытылы реттелсе де, бірақ жаңа 8-ші Г дегенде қазір олар жылулары бар, деген және ыссы сулары да бар. Несі қазандықтар өздерінің қолындағы зат қой. Олар өздерінің кеше уақытында жаңағы естуімізше олар екінші рет тағы да өз қаржыларымен жөндеген, бірақ бізге айтылған хабары ол біз квитанцияны Ақбұлаққа төлеп келдік, тақа-тақ келгенде біздің балансымызда жоқ деді. Суға төлеген шығар олар деген, тек қана мұздай су болуы мүмкін, ал қазандықтар біздің құзырымызда жоқ. Бізге шалынған қоңырау бар екен тағы да, алло, сәлеметсіз бе? Алло. Алло. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Алло, бізде де мына Гришина 74 бірінші корпусте әлі отопление берген жоқ. Қаланың қақ ортасында жылу әлі берілмеді ме сіздерге? Жылу берілді. Ысысу бар еді. Қандай мен 3 үйді. 3-ті. Д-3. Кондоминия Д-3 деген. Жылу берілді, ысысу бар сіздерде дейді ғой. Мүмкін сол жердегі... Жылу берілді, ысысу бар. Бірақ мана сол үйлердің... Ысысу болғаны жоқ. Мұздай. Үйде мұздай. Үй мұздай бізде. Сосын сұрап атырмын. Да, ысысу сол үйлердің жа пиктің председателі келіп бізге деген шағымын айтқан болатын. Осылай дұрыс жүрмей тұр деп. Оны оға кісіге өте бері жібердік, біз адамдарымыз жібереміз, тексереміз, қараймыз деп. Бүгін түстен кейін келіп кетті. А, бүгін келді? Да, бүгін келіп кетті мұны. Енді осы аптада? Енді қараймыз, тексереміз олар деген жол. Түсінікті. Рахмет сізге. Бізде осы жылу трассаларын жөндеу жұмыстары жыл сайын жүріп жатады. Жыл сайын жүріп. Соның жөнделген жылу трассалары әлі де жөндеуі қажет. Олар қанша жыл тұр осы жөнде сөз қозғай кетсеңіз? Енді біздің мекеменің құзырында 260 шақырым жылу жүйелері бар. 260 шақырым. Жылу жүйелері дегенде, жылу жүйелерінде деген екі құбыр ғой. Біреуі суды алып барады, біреуі алып қайтады. Сол жылу жүйелерінің қазіргі таңда әлі сол 70-80 жылдар салынған құбырлар әлі бар. Бізде енді біздің тарифте қаралған қаржыға біздер жылына 2,5-2,7 шақырым ғана жылу жүйелерін жөндеуге жөндей аламыз. Иә, тарифте қаралған ақша. Сондықтан деген біз бұл жағынан жөндеген жатқанда ар жағындағылар көнеріп отады. Қазіргі таңда 54% әлі жөндеу күтіп жатқан құбырлар бар. 54% сол 260 шақырымның 54%. Енді мысалға биылға біраз көмек болғаны Нұрлы жол бағдарламасымен 1 миллиард 300 миллион теңге ақша бөлінген болады. Оны енді коммуналдық шаруашылық басқармасы тек тапсырыс беруші болып, екі мердігер мекеме алып, жаздай, біраз 4,5 шақырым жылу жүйелерін күрделі жөндеуден өткізді. Сонда 4,5 шақырымды Нұрлы жол бағдарламасы бойынша жөнделді, сіздер өз тарапсаңызда? Сіздер өз тарапсаңыздан 2,5 шақырым. Жылдағы сол 2,5 шақырымды өз тарапымыздан тарифте қаралған қаржы бойынша жөндеу жұмыстары жүргізіліп отыр. Сол сияқты жерде үкіметтің Нұрлы жол сияқты бағдарламалармен ақша бөлініп тұрса,
зарине те куана куана сол обшарва брашарваларды бетерге багарет. Мындай багдарламалар жылда болуп турамы алде? Жылда болуп турмайт. Мындай багдарламалар 10-11 жылдары жаксы бөлүнген болатын деген. Ошол жылдары биздер бир жылы 10 жылы деп жумасы 10 чакырымдай көчүлү жылуу кубурларын жылуу жүйөлөрүн жөндөгөн болатынбыз. Содан кийин сол 11 жылы болду, одан кийин тынышталды. Содан 15 жылы биз мына өзүбүздүн облыстан чыгарган каржы бөлүндү, 3 миллиарддай болгон биз 12-11 микрорайондун магистралдык кубурларын биразын алмаштырып алдык. Содан кийин бөлүнүп турган ошо эле быйыл 1 миллиард 300 миллион. Энди жана келеш жылга да сондай багдарлама болуу мүмкүн деген үмүттөбүз. Сол болуп атса дагы да бираз кубурларыбызды жөндөп алабыз деп ойлойм. Бираз бир көмөк болор эди дейсиз. Энди Айтбай Асылхатұлы тагы да мындай бир сурак сизге. Жылууду эсептөө курулгулары жөнүндө канчалыкты ол биздин тургундарга тийимди? Энди жылуу кубурлары тургундарга тийимдүү болотуна ол нагыз алган затына төлөйдү го. Мисалга эмне бизде сону барлыгы жаппай кондурмайт анда? Сону биздин халкка чынына келгенде түшүндүрүү де кыйын. Бизде энди бир аз лизинг менен лизинг боюнча халкка кредит ретинде салып берүүгө мүмкүндүк бар. Быйылга дейин болду, быйыл да бар, келеш жылга болатын болмайтын. Мында жанагы халкка салып берет, онун деген сөзүн 4 жылга бөлөт, сонда деген бир үйгө чыгатын деген 1000-1500, сонун өзүндө көбү халыктын ону түшүнгүсү келмейт, бармайт. Энди жаңа-жаңа түшүнгөндөрү бар, түшүнгөндөрү азыр бизге салып бер дейт, кезинде лизинг үлгүрбөй калгандар энди сатып алууга күчтөрү жеткиремей ме, сондай жагдайлар бар, бирок ал пайдалуу экенин энди-энди халык түшүнүп атыр. Аны кондуруу үчүн кайда баруу керек? Иш аракеттин алгоритмин айта кетсеңиз. Өз тараптарынан иштейтин болсо, жылуу кондурууларын коюп жүргөн фирмалар бар. Сол фирмалар аркылуу Теплоуют деген Технолинк деген бар. Сиздерге эмес, өздөрү тауып барып, өздөрү тауып барып койдура алат деген. Жана да жанагы лизингге бөлүнүп атса, биздин мекемелер аркылуу соган кошулуп, жазылып сол аркылуу да коюуга болот. Бизге коңгуроо бар экен, шалынган, салеметсизби? Алло, салеметсизби? Алло, добрый вечер. Здравствуйте. У меня вопрос к гостю. Айта бериңиз. Добрый вечер. У меня вопрос к гостю. Я бы хотела узнать, почему у нас третий день нету горячей воды и тепла на Жангожа Батыра? Жангожа. Рахмет. Жангожа Батыр көчесінде қай үй екен? Конкретно, какой дом? Дом 9-й, но в частности мой 9-й. Но там я еще слышала, и в 5-м доме нету, и в этом прилежащем районе во всем нету. С чем связано? Когда будет вода, когда будет тепло? По девятому дому, значит, не третий день, второй день, правда, нету горячей воды. Сейчас порыв на Жангожа Батыра напротив дома 5-го дома. Сейчас там уже устранили, теперь должны запуститься. Но до утра сейчас работают еще наши люди. К утру должно быть. Ертеңгісін болады. Сонда бұл құбырларда көне құбырлар ма? Жоғарда көне уақытта жеткен құбырлар деген. Енді кеше осы Жанқожа Батыр көшесінде екі жерде ақау болды. Соның деген кеше түнге дейін істеп біреуін бітірді. Қазір мінекей деген әлі жұмыс істеп жатыр. Бұл тағы да сол түнге дейін істеп екінші ақауды бітіреді. Содан кейін жылу бір жағына дұрысталып кетеді. Тағы да мынадай бір сұрақ келіпті біздің WhatsApp желісіне. Жылу трассалары автомобиль жолдарын жаңартып болғаннан кейін жүргізілетін жағдай бізде жиі кездеседі. Осы акиматпен, әкімшілікпен неге алдын ала ойластырылып, бір график бойынша жұмыс жасамасқа деп жазыпты автокөлік иесі шығар.
Ондай енді жағдайлар болып тұрады ғой, себебі де құбырлар біздің жаңа айтып отқан деген көбі жолдың астында жүреді, көбі жаңағы тротуарлардың астында жүреді. Ал енді жаңа бәрін жөндеуге біздің де жаңа өзінің графиктеріміз бар, сосын қаржыға байланысты ғой. Енді қазір біздерде мына жолдың астында біздің құбырлар жатыр, соны алмастырып барып жол сал десе, оған бөлінетін ақша қайдан шығады? Ол ондай сұрақтар туады. Және де сол графикті күтіп қалғаннан ғой деген, сосын бұл жерде бүгін жарылады деп кім ойлайды? Неше жылдан бері жатқан трубалар жата береді ғой дегенде, жаңағы кейбір жерлерде шығатындар болады. Ол және біз көбіне деген жаңағы сол асфальттарды бұзбай бір жағынан қазып, екінші жағынан қазып өткізуге тырысамыз. Дегенмен де кейбірде жағдайлар болады сол асфальтты бұзуға шара болмағандықтан. Себебі жердің астындағы құбырды қазбайынша жөнделмейді. Басқа әзірге ешқандай жағдай ойлап табылған жоқ. Жақсы. Мына біздің телеарнаға қоңырау шалған тұрғындар қалашығы, Спутник ауданы, тағы да осындай аудандар жөндеу жұмыстары жүргізілді дағы, алайда жол жабылған жоқ, бітелген жоқ дейді. Қазіргі таңда қандай жолдар, қандай жұмыс орындары жөнделіп, бітелініп жатыр? Қай көшелерде? Қазір енді біз жаңа айтып отырмын, құбырлардың бәрін деген бітірді, енді жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мысалға мына Жеңіс көшесіндегі біз тротуарды Мир көшесінен бастап, Қаратай көшесіне дейін қазір құбырлар алмастырдық. Оның қазір тротуарын асфальтпен түгелдей қайтадан жаңартып шықты. Енді сондай жұмыстың бірі Авиатор қалашығында. Онда да жаңа құбырлар алмастырылды. Қазіргі кезде сол қазір жамып, көму жұмыстары жүріп жатыр. Көміп тегістелгеннен кейін онда асфальт жұмыстары жаңағы мердігер мекеме қалпына келтіреді. Себебі деген жаңағы шарт бойынша мердігер меке өзінің артынан барлығын істі аяғына дейін бітіріп, асфальтын салып, брусчаткасын салып кетуге міндетті. Сіздердің тараптарыңыздан сол мердігер мекеменің жұмысын қабылданып алына ма, тексеріліп? Әрине. Бізге шалынған қоңырау бар екен. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Алло, сіз тыңдап тұрмыз. Здравствуйте. Сәлеметсіз бе? У меня вопрос. Вся Улиханова улица, левая сторона, без горячей воды и без отопления со вчера с половины 11 утра. Почему? Нам сообщили, что запали счетчики. Да. Почему до сего времени устранены эти данные? Я только что ответил на этот вопрос. Валиханова тоже питается от Жонка-Жабатыра. Только что я ответил, что по Жонка-Жабатыра были порывы, устраняются. Сейчас ведутся работы. То есть завтра к 11 часам работы должны закончиться, и, может, вам дадут воду, сказали. Бізге осы берілген уақыт тамамдалып қалған екен, өзіңіздің тарапыңыздан қойылмай кеткен бәлкім сұрақтар бар ма? Осыны хабарлап айтуым керек еді деген өзіңіздің тарапыңыздан. Өзіңіздің тарапыңыз айтқанда жаңа көп бір сұрақ деп, кейбір кездерде тұрғындар біздің ыссы суымыз ластанды деп шағымдар айтады. Сондықтан деген біз жылудың правиласы бойынша әрбір үй, әрбір мекеме жылу маусым басталарда ішкі үйдің құбырларын жуып, тексеріп, гидравликалық тексерістен өткізілуге тиісті. Соны көбі сол жұмыстар өткізілмейді де, сондықтан деген жаңа үйдің ішіндегі бүкіл лас су магистральға түседі, магистральдан айналып, сол үйлерге келеді, сондықтан жаңа лас болады. Сондықтан пик басшыларына, мекеме басшыларына айтар едім, сол жылу маусымының алдында міндетті түрде үйлердің ішіндегі құбырларын жуып, тазартып, гидравликалық тексерістен өткізіп, содан кейін жылу маусымын бастау керек екен.
ескертілді. А пиктерді сіздердің тараптарыңыздан қаншалықты олар құбырды тазартты? Ертеңгі күні халықтың денсаулығына зардап келмес үшін тексеріс жұмыстары кіммен жүргізілу керек? Енді судың тазалығы ол деген бізден тетістенге кеш шығады ғой. Тетістен шығатын су, ішілетін су мен тазалығы бірдей. Тек жаңағы үйдің ішіндегі тағыдай төйтен, үйдің ішін жуып тазартпағандықтан, сол үйдің ішіндегі жаңағы даттардың ластығы айналып келетіні сол. Бізде қаншалықты ол тазартылып тұрады, жыл сайын тазартылама сол ғой бізде. Туындайтын сұрақ сол, сол көбіне үйлердің ішінде тазартылмайды ғой, сол айтып кетейін деп отырмын. Рахмет сіздің берген сұхбатыңызға. Құрметті көрермендер, бізде бүгін қонақта Дабылбаев Айтбай Асылхатұлы болды. Ақтөбе су энерджи акционерлік қоғамының бас директорының жылыту жөніндегі орынбасары. Бізде сұрақтар қойылды, сұрақтарға барынша жауап берілді. Халыққа айтарым тек қана сіздердің тараптарыңыздан ыссы су, жылу берілді. Әрі қарай жұмыстар сол мекен жай, сол тұрғылықты үйдің кондоминиумына КСК-сына байланысты. Байланысты. Егер олардың құзырынан, қолдарынан бір келмек әкімер болатса, біз көмектесуге дайынбыз. Қандай телефон арқылы байланысқа шығуға болады сіздерге? Енді авариялық мекеме бойынша болса 56-36-87, немесе 54-19-19. Звондауына, хабарласуларына болады, олар бізге хабарлайды. 56-36-87 байланыс телефонына хабарласып, немесе Ақбұлақ мекемесінің біз әлеуметтік желіде әрдайым халыққа лезде жауап беруге дайын екендігін білеміз. Сіздермен бірге болған әкім Сағаты, студияда жұмыс жасаған Салтанат Оңғар, амандықта жүздескенше.